Еліміздегі басты жаңалықтар дәрмен қарай жалғастырайық. Түрк әлемнің ортақ әліпбі үлгісі жарияланды. 34 әріптен тұратын үлгі Бакуде өткен Түрк әлеміне ортақ әліпбі комиссиясының 3-ші отырысында таныстырылды. Сондай-ақ осы жиында ортақ түрк әліпбі декларациясы жарияланды. Декларация латын графикасына негізделген. Онда тілдердің ерекшеліктерін ескере отырып, бір фонемаға бір әріп қағидасы қолданылған. Комиссиясының бұл шешімі түрк мемлекеттері ұйымына мүше және бақылаушы мемлекет тиісті мекемелеріне ұсыныс ретінде таратылмақ. Қазірше ортақ әліпби әлі ешқандай мемлекеттің әліпби емес. Егер Қазақстан осы әліппиді бірінші қабылдаса, онда Қазақстанның әліппиі жалпы болашақта түркі кеңістігінің ортақ әліппиі болуы мүмкін. Мысалға, бұл әліппидегі 5 әріп Түркияның қазіргі әліппиінде жоқ. Олар түбінде қабылдауы мүмкін. Мысалға, бірте-бірте осы ортақ әліппиге келуі мүмкін. Ол әр мемлекеттің өзінің таңдауы, әрине өзінің тілдік заңдылықтарына сәйкес.